Қазақстандықтар әскерге шақыру жасын өзгерту туралы петицияға қол жинап жатыр. Бастамашы топ азаматтарды армияға 18 жастан емес, 20 жастан бастап қабылдауды сұрайды. Бұдан әскери қызметтің тиімділігі артып, қорғаныс жүйесінде оң өзгерістер болады делінген құжатта. Яғни оқу оқып, оң солын ажырата білген кезде әскерге барғандардың ел алдындағы жауапкершілігі артады дегенді алға тартады. Сондай-ақ, бұл казармадағы әлімжеттік мәселесін де шешпек. Сонымен бірге петицияда Швеция, Германия және Австрия елдерінде әскерге шақыру жасы 19-20 жастан басталатыны жазылған. Бұл бастаманы қолдайтындар да, бұдан әскердегі бассыздық тыйылмайды дейтіндер де бар. Мен дұрыс деймін ол 20-дан. Кішкене оқуын бітіріп, кішкене босап, оқу бітірген жас балаларды алып кетеді, сосын балаларды әскерге жіберу бір жағынан қорқынышты. Я ерте барған дұрыс. Ертең ер азамат болғанда жұмыс істейді, үйін асырайды дегенде отбасылы болады. 18 жастан бару керек қой. Біз де кезінде барып келдік қой енді армияға. Қашқан жоқпыз. Қазір білмеймін балдарға қазір деген. Қиын болып жатыр ғой негізі. Үлкейген кезде жібергені дұрыс қой. Үлкені уже кішкене болса да психологически қазіргі жастарда қатаяды да морально. Сондықтан әскерге лучше есейгенде жібергені дұрыс. 20-дан асқаннан кейін.